Шешең еркек болсын. Сенің шешең. Е, Маманың мама, блядь. Что? Гаяна, боқтамасай. Жоқ, я понимаю, қызды снимать етеді да? Сені де снимать етемін сонда? Я. А? Я. Серьезно, что ли? Таиландқа И бардым. сколько стоит услуга? Давай, умолкни, а. Зачем Таиланд? А? Вот. Вот вам Таиланд. Вот. Арзандау дейсің ғой. Жоқ, ладно там. А, Таиланд, Майланд, короче. Вообще, сколько стоит услуга вообще? Барады адамдар сол трансвеститтерді көру үшін барады, блядь. Нет, сен айтып жатырмын, сен. Я құршы, я. Иә, кайф аламын. Жауап берсе, услуганы. Жоқ, мен саған. Какая разница, аласың ба, алмайсың ба? Жабық. Нет разницы. Ты скажи, сколько стоит услуга? 70. Ханский. Ага. Ойын кетті ма? Жоқ, енді, брат, мынандай ғой. Қыздар түсінемін де. Еркек деген білмедім де, соны түсінбей жатырмын да. Миыма кірмей жатыр да, бля. Бассыз. Жоқ, серьезно, просто базар жоқ. Мысалға да, қызға ұқсай деген базар жоқ. Ерні, көздері, кірпік салып алған қасы мен анау қас тергізгеніне шейін бәрі қыз ғой кәдімгі ше. Мынаны көшеде көріп қалсаң ше, мына ойламайсың, вообще ойламайсың. О, әдемі қыз кетіп бара жатыр деп ойлайсың. Серьезно, да? Бірақ енді Гаяна, серьезно? Алған сонда сонда қыздарға Не дейді? Анау жағын деп отыр да. Тұрады 24 жақпай сағат. Ма деймін да. Сорасың ба? Заебал, жігіттерге емес, қыздарға деймін мен саған. Бәріне тұра береді менікі. Сорасың ба? Ой. Өлтіріп жіберді. Надо было, надо. Ну, жаль. Что делать теперь? Привет, хорошо. Ебать, қотақ тұрмайды ғой. Импотентсің ғой по жизни.